Қордай ауылының маңында көне дәуірлерден жеткен петроглифтердің бар екенін білесіз бе? Аймақтың тарихи әлеуетін айшықтай түсетін бұл мекен қазір қараусыз күйде. Тарихи нысанға барып қайтқан әріптес толығырақ айтады. Қордай жұртына қиырдан көз тастап жатқан мына қыратта тарих тұнған таңбалы тастар бар. Бір сағат жүріп бас аяғы 100 шақты суретті көрдік. Садақ асынған арқар аңдып елік қуған адам бейнесі кездеседі. Құдды ашық аспан астындағы мұражай ма дерсің. Мен өзім былтырдан бері мына бүгін келгенім 6-шы рет. Өзім бір алдамасам 30-дан аса тас өзім зерттеп көрдім. Әрқайсысында кемінде 3 сурет, 5 сурет бар. Соның шамасын айтып жатырмын. Бірақ та бұл жерде асықпай 1-2 күн анықтап зерттесе одан да көп шығар. Тастың арасы болғаннан кейін жүруді қиын, зерттеуді қиын азмас. Бірақ та осы менің ойым, арманым осы тастардың бәрін түсіріп бір альбом шығарса, әдемі Қордайдың жерін көрсетіп. Көзбен көріп куә болғанда айтайық, мұндағы талай тас ортасынан қақ бөлінген. Құдайдың қазаққа берген құндылығы кімге қандай мақсатта керек болғанын білмейсің. Тастан тарих іздеп жүргенде бертінде жазылған адам аттарында анық оқыдық. Вандализм емей немене. Қордай даласы тарихқа бай, құнды дерегі көп дегенді жиі айтамыз, бірақ өкініштісі сай саладағы сан ғасырлық мұрасы мемлекет қорғауына әлі де алынбай келеді. Қорғауға алғаны былай тұрсын мынадай. Таңба тастардағы петроглифтік жазулар тіпті зерттелмегенде. Зерттеу мәселесі өз алдына бөлек әңгіме. Бұл турасында облыстық ескерткіштерді қорғау және қалпына келтіру дирекциясы былай дейді. Ескерткіштің табылғаннан кейін Алматыдағы археология институтының археолог мамандарына хабарласып, осы ескерткіш жайында ақпарат берген болатынбыз. Алдағы уақытта Борис Железников сол жерге бір қатар, әрине қазір тереңде емес, бір қатар анықтау экспедициясын құрып, петроглифтерді нақтылап зерттеуге кіріспекші. Қазіргі таңда аудан аумағындағы 112 ескерткіш жергілікті мұралар тізіміне алынған. Бұл қатарда обалар, көне қалалар мен петроглифтерде бар дейді инспектор. Бірақ сол тізімдегі құндылықтың қараусыз қалғаны өкінішті. Мына төңірегін көріп отырсыздар, лас қоқыс, онан кейін осы тастарға несі келтірмей, зақым келтірмей, бұзбай, соған бір заңды қорғау мерге бір шит қойсақ, қазақ тілінде, орыс тілінде, английский тілінде қойсақ, келген ел қоғам көрсін, заңмен қорғайды екен, бұзған үшін үкімет штраф салады екен. Осыған дейін жауапты бөлімнің басшылары мен қарасты мекемелерге талай өтініш айттым деген Абай Кенжебаев, түпкі мақсатым тарихты таныту, сақтау дейді. Өйткені өзіміз көргендей құнды мұраның айналасы қоқысқа толған. Тастың өзі енді бірер жылда тістегеннің аузында, ұстағанның қолында кетпесіне кім кепіл? Мадина Оқас, Дәулет Акимов, Қордай 24 Ньюс.